Батыс Қазақстан облысында мас күйде көлік айдаған аудан әкімінің орынбасары үш адамды қағып кетті. Оқиға орнынан бой тасаламақ болған ол, ізіне түскен тәртіп сақшыларынан құтыла алмады. Абзал Бралиев, Теректі ауданы әкімінің орынбасары, қолға түскен лауазым иесі бастапқыда жол оқиғасына қатысы жоқтығын айтып ақталғанымен, тексеру барысында оның кінәсі толық дәлелденді. Сондай-ақ Бралиевтің ішімдік ішкені де анықталды. Қазір оған екі бап бойынша айып тағылып отыр. Ал жол апатынан 9 жасар қыз бен 20 жасар бойжеткен жеңіл жарақат алса, 43 жасар әйел адам бас сүйегі зақымданып ауруханаға түсті. Нейрохирургия бөліміне салып, көмек көрсетіліп, жараларын тігіліп, емін бастап алып отыр. Қазіргі жағдай, қазіргі күнде жағдай жаман емес, қалыпты. Әлі емін алып бізде жатады. Бұл оқиғаға байланысты жергілікті құқық қорғау органдары әзірге түсінік беруден бас тартып отыр. Естеріңізде болса, таяуда Алматы өткен жиында президент Нұрсұлтан Назарбаев дәл осындай лауазымды тұлғалар немесе танымал адамдардың жол апаттарына себеп болып, жауапкершіліктен құтылып кететінін сынға алған еді. Сол оқыс оқиғаларды танымал адамдардың балалары және туыстары жасаған фактілерді аз емес. Заң алдында барлық адам бірдей. Сондықтан мұндай жағдайларда балаларды да, ата-аналарды да қатаң жазалау қажет.